Қоқыс алаңдары қашан заңдастырылып реттеледі? Бүгіндер өңірдегі 488 қоқыс алаңының тек 14-ті ғана ресми түрде тіркеліпті. Тағы 197-сінің жер учаскелері заңдастырылмаған екен. Тақырыпты әріптесі Мағжан Ахмадина тарқатсын. Мынау Петропавлдағы заңдастырылған екі полигонның бірі. Ол коммунхоз кәсіпорнына тиесілі. Бір қарағанда мұнда көзге барлығы дұрыс көрінеді. Бірақ мамандардың айтуынша, бұл жерде олқылықтар баршылық. Мұнымен жақын маңдағы елді мекен тұрғындары да келседі. Ауылдағы ағайын қоқыс алаңы үнемі жанып, түтіндеп жатады дейді. Оның басты себебі тиісті жұмыстардың жүргізілмеуі. Жеке және заңды тұлғалардың арыздары бойынша тексерістер өткізіледі. Тексерістеріне нәтижесінде айыппұлдар салынып, нұсқамалар берілді. Негізі айтқанда, осы полигонда өз карьері бар, инертті материалмен жабу үшін. Бірақ ол карьерді пайдаланбайды. Негізгі айтары себебі, осы кәсіпорның себебі, ол техника мен қаржылары жоқ. Сондықтан іс-шаралар өткізілбейді. Жалпы бүгіндері өңірдегі 488 қоқыс алаңының тек 14-ті ғана ресми түрде тіркеліпті. Тағы 197-сінің жер учаскелері заңдастырылған. Ал қалғандары қашан реттелетіні әлі белгісіз. Қазір облыс бойынша, аудан бойынша қазір қоқыс үйінділерін жан-жағын жиыстыру бойынша жұмыстар өткізіліп жатыр. Оны рәсімдеу бойынша қазір жергілікті атқарушы органдар жұмыс атқарып жатыр. Тағы оған қаржы жағы қолбайлау болатын көрінеді. Ал жалпы жыл басталғалы 39 табиғат пайдаланушы тексеріліп, 106 заңбұзушылық анықталған. Эколог мамандар 8,2 миллион теңге сомасында болатын 86 айыппұл салған. Олардың 90%-дан астамы бүгіндері өндіріліп алыныпты. Тағы қоршаған ортаны ластаудың 13 фактісі тіркеліп, келтірілген 3 миллион теңгеден астам залалды өтеу туралы талап қойылды. Соның жартысынан астамы қайтарылған. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.